Başlıklarda yer Erkurt başlığı Uruz'un komutan sekizi Aral. Bir cüzdan iyi tovas tovunun kurs başlığının bozmaya alama tuzunun Aral kasımın şart Murat Kilidana ya da bir kuzum Aral Murat Han yara da sen. Kilis top. Top'tan atı çemirdir. Kilesi top. Benim başlığının Beysen Ayala, ben Altın Top'un kurs başçısının bizim toptağı studentler tanıştığa gidelim olsa Mokan Anel, Rustan Kıza Aziza, Ayt Murat Fakıbek, Jene Maksip Kanat. Yaksa, kilesi top. Мен кеңес тобының қош басшысы Сәлембаева Мадина. Менің тобымдағы қатысушылар Тоқтабакиева Эльвира, Отыншы Лейла, Серік Аружан, Булат Қалжан. Өте жақсы балалар. Енді 90-да бұл өрмейді әртісі. Өрмейді әртісі. Тапсырмасын кешіре болсын. Бала тілді сұрағым. Компаниямен фирмалар нанотехнологияны зерттеуде және де осыған байланысты 2007-2008 жылдары нанотехнология байланысты көптеген зертханалар ашылды және олар өзінің жұмыстарын бастай бастады. Және осыған байланысты нанотехнологияға шыққан заттардың өзіне триллион доллардай ақша қаражат бөлінген болатын. Және де оған азды көп 2000-ші жылы жапон тіліндегі енгізілген болатын. Жалпы молекулалық заңдылықтарға сүйенетін инженерлік ғылымдарда нанотехнологияның ерекшелігі нано нысандар үшін кванттық және молекулалық күштердің әсерлі болуы. Және де нанотехнология бүгінгі күнге дейін өзінің жұмысының нәтижесін беріп келеді. Өте жақсы. Екі минут уақыт беріледі. Өте жақсы. Темірлердің маңызды қосылыстары. Темірдің 4-ші тоқсанның 8-ші 4-ші периодының 8-ші тоқшаға орналасқан несі қатарында тұрады. Оның реттік нөмірі атомдық массасы. Атомдық массасы 1920 жылы Америкада табылған, иә, өте үлкен метеорит табылған. Гренландия мұздығында пайда болған. Оның жаңағы өлшемі 34 тонна. Қазір Нью-Йоркта сақталады. Иә, ол Нью-Йоркта сақталады. Енді келесі темірдің несін айтсақ, тотықсыздандыру дәрежесі. Да, тотықсыздандыру дәрежесі. Алюминийден кейін таралған металл. Енді темір кен орындары, яғни ол солтүстік қазақстанда шоғырланған Сарыбай темір кен қорын 1948 жылы ұшқыш Сұлтанов ашқан болатын. Ұшақпен жаңағы кен орнының үстінен ұшып бара жатқан кезде жаңағы болса жасыл өсімдіктердің құрамына да темір кіреді екен. Яғни бұл не істейді? Хлорофилл түзеді и сонымен бірге тыныс алуға қатысады. Сондықтан біз анемияның алдын алу үшін не істеуіміз керек балалар? Сонымен бірге жаңағы күнделікті ас мәзірімізге
жаңағы өнімдерді көптеп қолдануымыз керек екен. Өте жақсы. Бүгінгі өткен концерт темірді бағана айттық, күріш жүйесінің 90%-ын да темір элементі құрайды. Сіздер бағана айтқандай, жер қыртысында темір және космоста кездеседі деп айттық. Бірақ сіздер метеорит ретінде темір бізге жер бетіне түспейді ғой. Метеорит жарылады, содан кейін барып темір бөлшектері ретінде жер бетіне түседі. Жер бетіндегі білесіздер, ядродан, астеносферадан және ең беткі қабаты литосферадан тұрады. Соның 90%-ын біздің темір элементі құрайды. Темірдің физикалық қасиеті, ол білесіздер, ең бірінші электрөткізгіштік қасиеті. Электрқоғы бар жерде темірмен көп жұмыс жасауға болмайтынын білесіздер. Өйткені темірдің ең күшті қасиеті электрді, электрқоғын тез өткізеді. Екінші қасиеті ол жылу өткізгіштік қасиеті, және жылуды тез жоғалтады, жылуды және тез береді темірдің екінші қасиеті. Үшінші қасиеті темір тез магниттеледі. Білесіздер, күнделікті өмірде магнитпен темірді бір біріне тартқан кезде олардың арасында тартылу күш пайда болады да бір біріне тартылады. Яғни балалар бүгін жаңа сабақ түсініпті ғой, иә? Сол жаңа сабаққа қатысты мен қолшатыр әдісін пайдаланам. Екінші топ алтыншы. Өз сұрақтарын да алып, 2 минут дайындық. Магниті теміртас, тетроксид, тритиамер, лимонит болып саналады. Бізде темір оксиді және де күкірт оксиді, көміртек оксиді берілген. Одан кейін ойланыңдар, балалар. Темірдің табиғи минералдары бұл. Бұл бізде магнитті темір. Магнитті темірде 70% темір болады. Және де екінші бізде. Қойымса плюс 3 реакциясын береді, суда аз демейді, электр тоғын аз өткізеді. Және де бізде темір гидроксиді, яғни бізде FeOH түрінде беріледі. Ол темір гидроксиді биорганикалық қосылыс ретінде түзіледі.